Шымбұлақ 65 жаста. Жарты ғасырдан астам тарихы бар Таушанға курорты осы демалыста мерейтойын дүркіретіп өткізді. Келушілер үшін түрлі мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Қаланың басты көрікті орны саналатын кешенде әріптесім Азамат Әуесхан да болып қайтқан еді. Толығырақ тарқатсын. Бүгін Шымбұлақ Таушанға курортында адам өте көп, бұл тегінен тегін емес өткені Шымбұлақ 65 жасқа толып отыр. Егер алғашқы жылдар мен қазіргі уақыт салыстырсақ, бұл жердегі өзгерістер жер мен көктей деуге болады. Биылғы жаңа маусымда да келушілерді жаңадан тосын сый күтіп тұр. Шымбұлақтың мерейтойын ұйымдастырушылар қызықты етіп өткізуге тырысқан. Келушілер үшін күні бойы дәмді Шымбұлақ фестивалі ұйымдастырылып, өнер жұлдыздарының әнін тыңдап, балалар үшін арнайы бағдарлама әзірленді. Ұзын сонар кезекте тұрған алматылықтар мен қала қонақтарының әрқайсысы сабырлық танытып, мерекелік шараның қатысушысы болуға тырысты. Осында барша қазақ елі келіп көріп, және де шетелден келіп көріп, тамашалап, Қазақстанның керемет жерлері бұл жер. Шымбұлақты және біздің Алматының тұрғындарын, қонақтарын бәрін Шымбұлақтың 65 жылдығымен құттықтаймыз. Шымбұлақ дамып, керемет өстіп көркейе берсін. Бәрінізге жақсы, сәтті демалыс тілейміз. Нам очень нравится здесь, очень нравится. Спасибо за такую организацию. Алматының көрікті жері саналатын бұл спорт кешенінің тарихы 65 жылдан көп дейді нысан әкімшілігі. Айшықты дата тек спорт кешенінде алғашқы жылжымалы бағаның салынуымен байланысты екен. Биылғы қысқы маусымда келушілер үшін көптеген тосын сый болады, бірақ курорт әкімшілігі оны құпия сақтап отыр. Сегодня Чымбұлақ уже не вмещает в себя тот поток людей. Бүгінде Шымбұлақ қанша тырысса да келушілерді қабылдап үлгермей жатыр. Бұл алматылықтар мен қала қонақтарының осы спорт түріне қызығушылығының артқанының дәлелі. Жыл сайын орта есеппен келушілер 12%-ға артуда. Сондықтан Алматы маңындағы бәсекеге қабілетті өзге Таушаңғы курорттары дамыса деген тілек бар. Шымбұлақ жыл сайын 400 мыңнан аса адамды қабылдайды. Жыл сайын орта есеппен 100 мың адамға көбейіп келеді. Іле-Ала тау шатқалында теңіз деңгейінен 2260 метр биіктікте орналасқан спорт кешені әрқашан сұранысқа ие болары сөзсіз. Азамат Әуесхан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.